Қарағанды облысында тек соңғы бір аптада 450-ге жуық көлік айыппұл тұрағына қойылған. Бұл карантин режимін сақтамайтындардың әлі де көп екенін көрсетеді. Өңірде карантин режимі ерекше күшейтілген 5 қала мен Бұқаржа ауданының 5 елді мекені бар. Онда арнайы электронды базаға енгізілгендер ғана кедергісіз жүріп тұра алады. Әріптесім Дәуренбек Бақтаулетұлы толығырақ айтып берсін. Евгений Галидің көлігі айып тұрағында тұрғанына бүгін 5 күн болды. Енді оны алып кету үшін тиісті құжаттарын жинап жүр. Кеше ғана онлайн режимінде әкімшілік соты өтіпті. Алғашқы заң бұзушылығы екені ескеріліп, оның үстіне ауруханаға бара жатқандықтан сот тек ауызша ескертумен шектелген. Көлікті жүргізу үшін электронды базаға тіркелген жоқ едім. Денсаулығыма байланысты ауруханаға бара жатқам. Қазір көлігімді үйге апарып қойып қоямын. Енді жүрмегенім дұрыс сияқты. Бұл Қарағанды қаласының ең ірі айып тұрағы. Шамамен 200-ге жуық көлік сияды. Күзетшілер осында тәулігіне заң бұзған 30-40 көлік жеткізіледі дейді. 476 статья, который әкімшілік заңнаманың 476 бабы бар. Сол заңды бұзған адамдар сот шешімімен 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Алдымен заң бұзған адам полиция бөліміне жеткізіліп, әкімшілік хаттама толтырылады. Ал көлігін бір жерге апару керек қой. Сол көліктерді айып алаңына келіп қоямыз. Еске салсақ, қазір облыстың 11 аймағында карантиннің күшейтілген режимі енгізілген. Оған арнайы қызметтер мен тіршілікті қамтамасыз ету қызметтері ғана жүріп тұруына рұқсат. Ал жеке көліктер тек белгілі уақытта, яғни таңғы 5-тен күндізгі 10-ға дейін және 17:00-ден 20:30-ға дейін жүруіне рұқсат. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.